Ақтөбелік Әбдішәріп Назарбек соғыстың соңына дейін қатысып, елге аман оралған майдангерлердің бірі. 90-ның төртеуіне шыққан ақсақал әлі тың. Газет журналы оқып, елдегі және әлемдегі жаңалықтарда қалт жібермейді. Қарт майдангер алдағы 9 мамыр күні жеңістің 70 жылдығына орай Астанада өтетін әскери шеруге қатыспақшы. Әбдішәріп ақсақалдың қимылы ширақ, санасы сергек, бірақ оның өмір жолында қияметті жолдар аз кездеспеді. Ырғыздағы балалар үйінде тәрбиеленген ол намысқа тырысып алға ұмтылды. Мектепті үздік бітіріп, Басқұдық 7 жылдық мектебінде мұғалім болып жүрген жерінен соғысқа аттанды. 4-ші Украин майданында ұрысқа кірісіп, Венгрия және Чехословакия елдерінде болған кескілескен шайқастарға қатысты. Бұл 45-ші жылдың апрель айының бас кезеңі. Араб өзені де жаңағы Венгрияның жерінде. Ол өзеннің ағысы қаттылау, кейбіреуіміз жаңа қайықпенен, кейбіреуіміз жаңа кешіп суды ағып өткен қарай жүрдік. Екінші бетте бізге қарсы жаңа неміс әскерлері оқ атып жатты. Міне осы жерде көпшілік солдатымыз, әсіресе 25 солдат тең жерге кездесіп, бірінің қолын бүрістіп, суға кетіп қалды. Бұл енді аянышты болды. Майдангер Австрия жеріндегі шайқастардың да қиян кескі жағдайда өткенін айтады. Ол осында бір деревня үшін болған қанды соғыста жарақат алады. Елге 46-шы жылы оралған. Соғыстан соң ұзақ жылдар бойы бейбіт шақтың ұландарына сабақ берді. Кеудесіндегі Отан соғысы ордені, екі ерлігі үшін медалі, басқа да марапаттары сол бір ауыр күндердің ескерткіші іспеттес. Бізде барлық мүмкіндік бар. Қазақстанның байлығы, табысы жеткілікті. Өзіміздің халқымыз үшін, Қазақстан мекендеген барлық халықтар үшін еліміз табысты, жақсы өндірісті жұмыс жасаса, соны жастар қуаттаса, біздің абыройымыз, біздің Қазақстанның өсуінің белгісі болып есептелінеді. Мен жастардан осыны істейді деп сенемін, соларға мен өзімнің бата тілегімді айтамын. Әбдішәріп ақсақал 7 баласынан 20-ға жуық немере шөбере сүйіп отыр. Тілегі елдің амандығы, ұрпақтардың тәлімді һәм намысты болып ер жетуі. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақтөбе.